топтың аты жау шырақ, топтың ұраны қыран құстай қалықтаймыз көк аспанның төрінде, шамшырақтай жарқыраймыз жер жиһанның бәріне. Армысыздар олимпиада қонақтары, қызықтырды бәрімізді талаптары, білімін паш етуге дайын тұрған шамшырақ тобының ұландары. Топтың әні. Қарашы қазақ елі мен қарашы біздің мектепке, кең жайылған сатылайық білімнің төрінде, талдауының көгінде. Шамшырақша біз жайнаймыз, үстінде біз сайраймыз, сатылайық өркендейді, өрліп биікке жетеді, өреніңді шетелейді. Я солай, я солай, сатылайық осындай, кешені жазармыз, талдауларым осындай. Тіл өзекті мәселесі қоғамның, көркем сұлу тілден сарай соғамын, туған тілді дәріптейтін бүгінгі Ербол Ерматов мен боламын. Өнер алды қызыл тіл халқымызда, тілге құрмет міндет ой салтымызда, ана тілім арым деп шаттанамын. Нарымбаева, анен міне алдыңызда. Ана тілім таусылмайтын жыраным, мөлдір таза сарқырайтын бұлағым, қазақ тілін жан тәнімен оқитын, Ясинов, яс тілін ұланым. Өз белгіні таныстыру. Қиындықты көп көрген қайсар батыр қазақпыз. Қиындықты көп көрген қайсар батыр қазақпыз. Бабалардың аманаты, біз еркінбіз, азатпыз. Бүкіл әлем таныған Астанадай қалам бар. Қазақ тілі, туған тілім, біз осындай ғажаппыз. Топтың әні. Үнмен салдырдың қатысына қарай алты дыбыстың біреуі ол Т қатаң дауыссызы. Себебі бұл дыбыс тек салдырдан тұр. Үнмен салдырдың қатысына қарай алты дауыссыз дыбыстың үшеуі олар, екі Т, бірісі қатаң дауыссыз дыбыстар. Себебі бұл дыбыстар салдырдан ғана тұрады. Ал біреуі ол яғни дауыссыз дыбыс. Себебі бұл дыбыста үннен көрі салдыр бассын. Ашық болна, себебі бұнда дауыссыздықтан ұсталып, дауыссыздық аяқталып тұр. Бұл сөз жақсы да болып, екі жағдайда тасымалданады. Себебі сөз үш бұрыннан тұр, немесе сөз бұрынжегіне сәйкес тасымалданған. Қазақ тілінде сөздік құрылымында біршама тұрақты. Сөздің қосымша жауған сайын екпін сөздің соңғы дыбысына қарай ығысып отырады. Сондықтан бұл сөздегі екпін дәлдігі ал дауыстың дыбысына түсті. Түбір мен қосымшаның аралығында буынның үлесі бар. Себебі түбірдің соңғы буыны с жуан болғандықтан оған жалғанатын қосылып
шартында жуан нұсқасын талап етіп. Сондықтан біз оны де жіңішке нұсқасын қабыл алмаймыз. Болмайды сөзіндегі дыбыстарға математикалық тәсілмен дыбыстық мінездеме беріңіздер. Белгілі болмайды сөзінде қанша дыбыс бар? Оның нешеуі дауыссыз екенін бізден сұрайды. Шешуі болмайды сөзінде 8 дыбыс бар. Оның 3-еуі дауысты олар. О, А дауысты дыбыстар сенбілісті айтқан өтпенен шыққан ауыз қосына ешбір шамай ауа еркін шығады. 5-еуі олар. Балғама, қысқайды, дауыссыз дыбыстар себеп бұл дыбыстар айтқандай. Дыбыстан өтпеден шыққан ауыз қосында түрлі кедергілерге ұшырап, ауа қысылып шығады. Тілдің қатысына қарай 3 дауысты дыбыстың 3-еуі де олар. О, А, тіл әрті немесе жөн дауысты дыбыстар себеп бұл дыбыстарды айтысында тілдің ұшы сәл артқа қарай тартылып, үсі сәл дөңестенеді. Сөзде тіл алда немесе жіңішке дауысты дыбыс жоқ. Жақтың ашылу дәрежесіне қарай 3 дауыссыз дыбыстың біреуі ол А, ашық дауысты дыбыс себебі бұл дыбысты айтқанда жақ кең ашылып ауа еркін шығады. Біреуі ол жартылай ашық дауысты дыбыс себебі бұл дыбысты айтқанда жақ жартылай ашылып ауа еркін шығады. Біреуі ол қыса дауысты дыбыс себебі бұл дыбысты айтқанда жақ тар ашылып ауа қысылып шығады. Ермездің артқа қарай 3 дауысты дыбыстың біреуі ол еріндік дауысты дыбыс себебі бұл дыбысты айтқанда ерін дөңгеленіп алға қарай шегірленеді. Екеуі ол А, езулік дауысты дыбыс себебі бұл дыбысты айтқанда ерін жері безі ортаға тартылады. Үнмен салғырған қатысына қарай 5 дауыссыз дыбыстың екеуі олар. Б-да аяқ дауысты себебі бұл дыбыстарды айтқанда үннен гөрі салғыр басым екеуі олар. Л-ма үнді дауысты себебі 3-еуі олар. Л-ма қысқа И дауыссыз дыбыстар себебі үнді дауыссыздары себебі бұл дыбыстарды айтқанда салғырдан гөрі үн басым сөзде қатаң дауыссыздары жоқ. Айтылып жасау тәсіліне қарай 5 дауыссыз дыбыстың екеуі олар. Б, Д, шоу дауыссыз дыбыстары. Себебі бұл дыбыстарды айтқанда дыбыстың мүшелері бір-біріне қатты соқтырып, ауа Қауым, құрметті ата-аналар, ұстаздар, құрметті мынау жүлдеге жаңадан ие болып, мәре-сәре болып, қуанышы қойнына сыймай жатқан өрендер, бүлдіршіндер, сіздерді бүгінгі осы жеңістеріңізбен құттықтаймын. Мынау Жапонның медицина реформасын кіргізгенде жапондықтар ойланыпты. Елді құтқарудың қандай жолы бар? деп сонда ойласа келе олар шетелден мамандар шақырайық деп біздің оқу артуымызды жандандыруға. Бірақ сондағы бас вәзірі шетелден маман шақырайық, бірақ міндетті түрде оған өзіміздің ерекшелігімізді енгізетін болайық деп. Ақаңды айтқан, шеттен келген дүниеге қазақтың шапанын бөркін кигізбесе болмайды деп. Сол сияқты міне бүгінде бір сондай өзіміздің төл технологиямыздың, өзіміздің төл оқыту ерекшелігіміздің бір куәсі болып, осы сатылай кешенді оқытудың куәгері болып отырмыз. Жаңадан бері қазылар алқасының құрамында отырып, кішкентай бүлдіршіндердің, балалардың тақылдап сайрағанын көргенде, солардың қасында өзім ойландым. Біздің балдарымыз, біздің жастарымыз өсіп келе жатқан өрендер осылай болғанда, біз қандай деңгейде көрінуге тиіспіз деген сұрақ мен еріксіз мазалады. Сондықтан бүгінгі жеңістеріңіз құтты болсын. Болашақ бағындыратын биіктеріңіз бұдан да зор, бұдан да кемелді бола берсін. Елдің ертеңі көркейсін. Бәрекелді, рахмет. Олай болса, Ораз Ахмадың сатылай кешенді оқыту технологиясы бойынша өткізілген тілім менің тірлігімнің айғағы атты 14-ші республикалық ауызша командалық олимпиадасында ерекше дарындылық танытқаны үшін 2-ші дәрежелі диплом беріледі. Астана қаласы нөмір 66-шы мектеп лицейінің Көкпар тобына беріледі. Қошемет көрсетейік. Көкпар тобы. Көкпар тобы. Жеңістеріңіз құтты болсын, Көкпар тобы. Бәрекелді, дәл осы үлгідегі екі... Олай болса, бүгінгі сайысымыздың бас жүлдесін марапаттау үшін ортаға Абуов Жаңабай Серікбайұлын ортаға шақырамыз.
Nömірі 71-ші Бөлдір балабақшасының командасы балапан тобы марапатталады бас жүлдеменен. Жеңістеріңіз құтты болсын, балапандар. Бәрекелді. Бас жүлдемен марапатталады Астана қаласы нөмірі 8-ші орта мектебінің командасы Барыс тобы марапатталады. Жеңістеріңіз құтты болсын, Барыс тобы. Бас жүлделі дипломмен марапатталады Астана қаласы нөмірі 58-ші мектеп гимназиясының жас қыран тобы марапатталады. Қошемет көрсетейік жас қыран тобына. Бас жүлде дипломмен марапатталады Астана қаласы нөмір 66-ші мектеп лицейінің командасы Айтұмар тобы марапатталады. Қошемет көрсетейік Айтұмар тобына. Жеңістеріңіз құтты болсын, Айтұмар тобы. Құттықтау сөз келесі ортаға шығатын Сатлай кешенді оқыту технологиясының авторы Оразақынова Нұрша Алжанбайқызын ортаға шақырамыз. Құрмет, қошемет. Құрметті қонақтар, құрметті ұстаздар, қымбатты шәкірттер, мынау алған жүлделі орындарыңыз құтты болсын. Міне осындай орынға жетуге ең бірінші сіздердің ұстаздарыңыз бір жылғы бойғы еңбегі, соны қымбатты шәкірттер ақтадыңыздар. Ұстаз деген ұлы қасиетті ұғым. Осы ұғымды ардақтап жүрген бүгінгі біздің ұстаздарымыз сіздерге мыңда бір алғыс айтқым келеді. Өйткені жыл бойы сіздер төр төктіңіздер, қаншама уақыттарыңызды аямай осы балалардың білімін шыңдауға өз үлестеріңізді қостыңыздар. Сонымен қатар мына отырған ата-аналарға да мыңда бір рахмет айтқымыз келеді. Балаларын уақытпен санаспай осындай үлкен жетістікке жеткені. Және мынау жан-жақтан келіп отырған осы технологияны көптен бері өздерінің еңбектеріне қосып отырған қымбатты ұстаздар, сіздерге мыңда бір алғыс айтқым келеді. Әсіресе мына Маңғыстау облысы Құрғыл елді мекенінен келген ұлағатты ұстазымыз Гүлсім апай, сізге көп-көп рахмет айтқым келеді. Және ата-анаңызға. Кішкентай ғана балапаныңыз осыдан бір апта бұрын ғана аяғына зілдей темірді түсіріп алып, сонша жарақатымен өздеріңіз көрдіңіздер. Соған қарамастан бала жарысқа келіп тұр. Және өзінің білімін көрсетті. Яғни айтқанда, бұл технология білім алу үшін баланың ерекше бір қабілетімен қатар еңбекқорлығын қажет етеді. Сондықтан да осы баланың ұстазына және мұғаліміне ерекше алғыс айтқым келеді. Және де осы биыл біз бірнеше сатыдан өткіздік. Әуелі мектепшілік, одан кейін қалалық, содан кейін республикалық деңгейге жетіп отырмыз. Әлі де әттеген-ай деген тұстары бар. Біз сіздермен әлі де кездесеміз.